Сәлеметсіздер ме, білім алушылар. Бүгін сіздерге статистика пәні бойынша лекция оқитын Қорқыт Ата атындағы Қызылорда университетінің есеп және аудит кафедрасындағы оқытушысы Оспанова Гүлбат Айбасына. Статистика өткен бүгінгі қарастыратын тақырыбымыз статистикалық мәліметтерді жинақтау және топтау. Сіздер білім құрметті білім алушылар, өткен тақырыпта біз айтқанбыз, статистикалық әдістің статистикада үш әдіс қолданылады деп, иә? Бірінші статистикалық бақылау, екінші статистикалық мәліметтерді жинақтау, топтау, өңдеу деп. Ал бүгін қарастыратынымыз осы әдістің жалғасы статистикалық мәліметтерді жинақтау және топтау болып қарастырылады. Бүгінгі тақырыбымыз. Бүгінгі тақырыбымызда қолданылатын, қарастырылатын негізгі сұрақтарымыз мәліметтерді жинақтауды ұйымдастыру және оның тәсілдері, статистикалық мәліметтерді топтау, топтаудың түрлері және негізгі міндеттері, топтау не үшін қажет, статистикалық кесте және оның түрлері, сосын графиктер және олардың түрлері деген осы төрт сұраққа тоқталатын боламыз. Статистикалық мәліметтерді жинақтаудың негізгі мақсаты не? Мәліметтерді жинақтап, олар осы мәліметтер негізінде мәліметтерді жинақтаудың маңызы біздер үшін не қандай құндылығы бар? Осы жөнінде қарастырамыз. Мәліметтерді жинақтаудың негізгі мақсаты қорытынды көрсеткіштерін есептеу үшін. Мәліметтерді жинақтаудың нақты жоспары жасалынады. Кімнің қандай жұмыс атқарғандығы, қашан, қай уақытта орындалу керектігі, мәліметтерді өңдеу тәсілдерін анықтау, жиналған мәліметтерді өзінің белгілеріне қарай топ-топқа бөлу. Осындай осы үшін мәліметтерді жинақтаудың негізгі мақсаты осылар болып табылады. Қорытынды көрсеткіштерді есептеу үшін маңызды деп жатырмыз ғой, яғни мысалы үшін белгілі бір кәсіпорын жыл 12 айда жұмыс жасады, иә? Жылдық қорытындысын қаржылық есептілігін шығарып жатырмыз. Кәсіпорын таза табыспен шықты ма, әлде зиянмен шықты ма, осынысын анықтауға негіз болады. Сосын кез келген жұмыстарды орындалудың жоспары болады. Белгілі бір жұмыстарды орындау, өнім өндіру кезеңдері, мысалы үшін бірінші айда, екінші айда, үшінші айда деген сияқты әр айда өнімдерді орындаудың жоспары жасалынады. Сол қаншалықты жүзеге асырылды. Сосын сондай-ақ кімнің қандай жұмыстарды атқару керек, қай уақытта орындап бітіру керек ол жұмыстарды, осындай бағасын беру керек. Сосын мәліметтерді өңдеу тәсілдерін, сосын жасалған мәліметтерге жинақталған мәліметтер негізінде топтарға бөлу процесі қарастырылады. Статистикалық мәліметтерді жинақтау түрлері жай жинақтау және күрделі жинақтау болып екіге бөлінетінін білесіздер. Жай жинақтау деп отырғанымыз бұл материалдарды топқа бөлмей қорытынды көрсеткіштерін есептеу. Жай ғана қарапайымдығы. Мысалы үшін біздің жаңа факультетте, біздің институтта қанша студенттер бар? Мысалы үшін 500 студенттер бар деп мәліметтерді жинадық. Енді оларды әрмен қарай мысалы үшін қыздар, ұлдар деп екі топқа бөлуге болады. Бұл жай жинақтау болып табылады, иә? Одан кейін күрделі жинақтау деп отырғанымыз бұл жиынтық бірліктердің топқа бөлуі және әрбір топ бойынша жалпы мөлшерін есептеп шығару болып табылады. Жаңағы қыздар мен ұлдар деп топқа бөлдік, ол енді ұлдардың жасы бойынша тағы да топқа бөлеміз, яғни күрделі мәліметтерді жинақтау болып қалыптасады. Мәліметтерді жинақтауды ұйымдастыру бірінші жолы барлық мәліметтерді бір орталыққа жинап осында қорытындылайды. Екінші жолы алғашқы мәліметтер төмендегі сатыдағы мекемелерде жаңағы тапсырылады. Бірінші жолы мысалы үшін кәсіпорындар, иә? Кәсіпорындардың ішінде бригадалар бар, цехтар бар. Осылардың барлығы кәсіпорынның бухгалтериясында өз мәліметтерін, қанша өнім өндіргені, қанша шығын жұмсалғанды әрбір цехта сол жөнінде бухгалтерияға өз есептерін береді. Бұл жай бірінші жолы, бірінші жолы. Екінші жолы мысалы үшін мәліметтерді ұйымдастырудың, мысалы үшін филиалдар дейміз, иә? Бір кәсіпорынның бірнеше филиалы болады әрбір облыстарда. Негізгі бас кәсіпорынға сол филиалдар өздерінің есептерін жүргізіп отырады. Яғни бас кәсіпорында осы филиалдардан жинақталған мәліметтер қорытындыланады. Так, статистикалық мәліметтерді топтау әдісінің мақсаты қоғамдық құбылыстар мен процестерді өздерінің белгілеріне қарай
ұқсастығына қарай, аса маңызды түрлеріне қарай, үлгілеріне сәйкес бір-бірінен ажыратуға болатын топтар мен ішкі топтарға болады. Олардың әрқайсысы сандық көрсеткіштермен сипатталынады. Міндетті түрде статистика болғандықтан, яғни осы құбылыстар мен процестерді анықтау, топтарды бөлу, оларды ішкі топтарға қайта бөлу, яғни бұл мәлімет, сандық мәліметтер негізінде жүзеге асырылатындығын білесіздер. Топтау түрлері. Топтау түрлері мыналарға бөлінеді. Бірінші, мәліметтерді жүйелеу міндеттеріне байланысты. Бір үлгідегі құрылымдық талдаулық топтау бұл өз үшке бөлінеді. Екінші түрі, топтау белгілерінің санына байланысты. Жай топтау және күрделі топтау. Қолданылатын ақпаратқа байланысты. Алғашқы топтау, қайта топтау болып екіге бөлінеді. Енді біз топтау барысында бізге көп мәліметтер, мысалы үшін осы аймақта қанша кәсіпорын бар, мысалы үшін орта кәсіпорын бар, шағын ірі кәсіпорындар бар. Осылардың бар, мысалы үшін соның ішінде шағын кәсіпорын кәсіпкерлік қызметті алып қарайтын болсақ, мысалы үшін шағын кәсіпкерлікпен бір 220 кәсіпорындар шаруашылық субъектісі қызмет атқарады дейді. Олардың әрқайсысының өндірген өнімдері, мысалы үшін кәсіпорындар өндірген өнімдерін анықтау үшін біз мысалы үшін оларды топтарға, мысалы үшін бірден бастап, мысалы үшін 200 шағын кәсіпорын болатын болса, осыларды мысалы үшін біз 1, 2, 3, 4 деп 200-ге дейін санап отырмаймыз. Сондықтан оларды белгілі бір топтарға бөлеміз. Олар топтарға бөлу үшін бірінші топ интервалын анықтаймыз. Яғни топтың деңгей аралығын тұрақты мәні деген көрсеткішті анықтаймыз. Ол қалай? Осы X белгілі бір белгінің ең үлкен мәнінен белгінің ең кіші мәнін аламыз. Яғни өндірілген өнім қанша, мысалы үшін, 40 кәсіпорынның өндірген өнімдері бар дейік. Соның ең үлкен өндірілген өнім қанша, мысалы үшін 300 миллион болатын болса, ең кіші өндірілген өнім, мысалы үшін 60 миллион дейік. Яғни үш ең үлкен өнімнен, өндірілген өнім көлемінің 300 миллионнан 60 мың теңгені, 60 миллион өнімнің көлемін шегеріп, біз деңгей аралығын тұрақты мәнін анықтаймыз. Осы мәліметтерді, мысалы үшін, біз 9 топқа немесе 5 топқа бөлуімізге болады. Ең кіші мәнді топтың бірінші мәні деп аламыз. Осыған деңгей аралығын тұрақты мәнін қосамыз. Сол қосу арқылы бірінші топтың деңгей аралығының екінші мәнін анықтаймыз. Әрі қарай осы енді екінші топ, 6 топқа бөлетін болдық па, екінші топтың мәнін қалай анықтаймыз? Бірінші топтың деңгей аралығының екінші мәні, екінші топқа келгенде екінші топтың деңгей аралығының бірінші мәні болып табылады. Осыған деңгей аралығының тұрақты мәнін қосып, екінші топтың деңгей аралығын екінші мәнін анықтаймыз. Әрмен қарай осы 6 топқа дейінгі бөлген көрсеткіштер 6 топқа дейінгі кете береді. Ең соңында ең кіші мән 60 миллион теңгеміз тұру керек. Бірінші топтың деңгей аралығын бірінші мәнінде, ал ең соңғысында, яғни 6 топтың деңгей аралығын екінші мәнінде жаңағы 300 миллион теңгеміз тұру керек. Әрмен қарай статистикалық кесте дегеніміз не? Жалпы статистикалық мәліметтерді жинақтап, оларды жинақтап, өңдеу, топтау, талдау жасау барысында статистикалық кестенің рөлі өте зор. Сандық мәліметтерді ұтымды түрде қолдануға негіз болады осы статистикалық кесте. Статистикалық кесте негізінен екі элементтен тұрады: бастауыш және баяндауыш. Бастауышта белгілі мерзімде зерттелетін объектілер көрсетіледі. Яғни, мысалы үшін өндірілген өнімдер көлемі, жұмыс жасайтын адамдардың саны, жұмыс жасайтындар, кәсіпорындардың өндірген өнім көлемі, жұмсаған шығындары осы бастауышта көрсетіледі. Ал баяндауышта, яғни сандық мәліметтер көрсетіледі. Кестенің бір ыңғайлысы, сіздер кесте құрып, мысалы үшін жай кесте және күрделі кесте құруға болады. Осы кестенің негізінде көрсеткіштерді жазасыздар да, соңғы 5 жыл, 10 жылға талдау жасайтын болсақ, баяндауыштарға жылдарды қоясыздар да, мысалы үшін кәсіпорында, мысалы үшін сіздің кәсіпорныңызда соңғы 5 жылда өндірілген өнім көлемін жазасыздар. Сосын сіз талдау жасайсыздар. Соңғы жылда алдыңғы жылмен салыстырғанда қаншалықты ұлғайғандығын, қаншалықты кемігендігін, бұған қандай факторлар әсер етті деген сияқты. Кесте, жаңағы айттым ғой сіздерге, сандық мәліметтерді ұтымды түрде көрсетуге негіз болады. Одан кейінгі кестенің міндетті түрде өзінің атауы болады. Міндетті түрде, мысалы үшін қандай, мысалы үшін кәсіпорында өндірілген өнім көлемі деп атау беретін болсақ кестеге, яғни өндірілген өнім,
бүгін. Міндетті түрде сол атаудан кейін ол кестенің жанына өлшем бірлігін жазып кетеміз. Ал егер де кестеде көп деген көрсеткіштер жасалатын болса, кестеде, мысал үшін көрсеткіштер өндірілген өнім көлемі, жұмсалған шығын, жұмыс жасайтын жұмысшылардың саны, кәсіпорында тартылған инвестициялар көлемі, айналым капиталдары, негізгі құралдары, осындай жаңағы жұмсалған еңбек шығыны, осындай әртектес көрсеткіштер болатын болса, мысал үшін өндірілген өнім көлемі тоннамен, жұмсалған еңбек шығыны теңгемен, жұмыс жасайтын жұмысшылар саны мен берілетін болса, осында әртекті көрсеткіштер берілетін болса, онда көрсеткіштердің соңына жанына, мысал үшін жұмыс жасайтын жұмысшылар саны дейміз да, үтір қойып, адам, жұмсалған еңбек шығыны дейміз да, өлшем бірлігін жазамыз теңге деп осылай көрсетіледі. Бастаушының құрылысына қарай статистикалық кестелер жай кесте, топтық кесте, күрделі кесте болып үшке бөлінеді. Статистикалық жай кесте түсінігі, егер бастауш бір ғана белгі арқылы бөлініп процестер, құбылыстар, объектілер аттары көрсетілсе, бұны жай кесте деп атаймыз. Топтық кесте дегеніміз кесте бастаушы топталған белгінің негізінде құрылады. Құрама кесте деп отырғанбыз, кестенің бастаушында келтірген құбылыстар екі немесе одан да көп көрсеткіштер бойынша топталып, ал әр топ бойынша тағы да өзара белгілері бойынша жеке бөліктерге бөлуге болады. Статистикалық график бұл белген сандық көрсеткіштердің мазмұнына қарай геометриялық сызықтар, нүктелер, әртүрлі фигуралармен көрсету бейнелеу болып табылады. Статистикалық графиктер, яғни кестелермен қатар осы кестеде алынған мәліметтер негізінде статистикалық графиктерді құруға болады. Оларды диаграммалар арқылы, нүктелер, картаграммалар арқылы келтіруге болады. Мысалы үшін, X, Y осіне қалыптастырамыз да, X-ке өндірілген, Y-ке өндірілген өнім көлемі бойынша осылай қалыптастырып, статистикалық графиктер құруға болады. Құрметті білім алушылар, бүгінгі тақырып бойынша сіздерге статистикалық мәліметтерді топтау, өңдеу, қайта топтау процесінде сіздерге мынандай сұрақтар беріледі. Статистикалық мәліметтерді жинақтау дегеніміз не? Статистикалық топтаудың қандай түрлері бар? Жай топтау, күрделі топтау дегенімізде статистикалық топтаудың қандай түрлері болады? Топтардың атқаратын қызметтері, статистикалық кесте деп отырғанбыз, кестенің бастаушы, кестенің баяндаушы, кестенің міндетті түрде атауы, кесте элементтері, кестенің түрлері қандай, жай кесте, күрделі кесте, құрама кесте деп отырғанбыз, олардың айырмашылықтары жөнінде сұрақтар болады. Осы сұрақтарға осы курс лекциясынан және де оқу құралдары негізінде және статистикалық сайттар негізінде дайындалуларыңызға болады. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.